Ғасырдан да ұзақ уақыттан бері шұрайлы өрісімен Шалқар шабындығы құлазып босқа жатқан Қоянды өңірі қайта жандана бастады. Кезінде жұрт жәрменкесіне мыңғырта мал айдап келіп, сауда саттық жасап, игі жақсылар бас қосқан қасиетті жерді жайма шаруа қожалығы төрттілікпен түлетіп отыр қазір. Қазір мұнда сиырдың ангус, герефорд және ақбас тұқымдарын өсіру, жалғұйрығы келіскен Алтай жылқысының үйірін көбейту мықтап қолға алынған. Сондай ақ талай жыл соқа тимеген тың жер қайта игеріліп, биыл қамбаға алғашқы мол астық та құйылыпты. Тілшіміз Руслан Нұрланұлы өңірден. Құрылғанына бір жыл болған шаруашылық әуеста Америка Құрама Штаттарынан 700 абердин ангус сиырының тайыншаларын торпақтарын әкелген еді. Қазір саны 1000 жарымға жеткен. Ал герефорд сиырының 300-дейі бар. Шаруашылық бұлардың барлығын ет өндіру бағытында өсіріп қана қоймай, келешекте ел көлемінде асыл тұқымды сиыр малын тарататын өндірістік ортаға айналдыруды мақсат етіп отыр. Ограждение территории полностью. Шаруашылыққа тиесілі жерді толықтай қоршатып, малдарға спутниктік бақылау жасалатын чиптерді қоямыз. Сонда жұмыс айтарлықтай жеңілдейді. Көп жылдық шөбегіп, мал азығын байытамыз. Келешекте жоспарлы істерді жүзеге асыру үшін жергілікті жұртты көптеп жұмыс қалып, оларды ауыл шаруашылық мамандықтарына оқытамыз. Шаруа қожалығының тағы бір сүйікті кәсібі жылқы өсіру. Қысы жылы Сулыдан улы өлкеге таулы Алтай жылқысын жерсіндіріп жатыр. Жайылымында қазір қамбарата тұқымының 500 үйі жүр. Осы маңда екі малшы үйі мен ұзын қоралар салынған. Келешекте тағы 6 қыстақ пен мал бордақлау алаңының құрылысы қолға алынбақшы. Бұл жердегі басты міндет не? Қазір мал басы біздің ауданымызда егер 600-дей шаруа қожалықтарымыз 345-дей қыстақтарымыз болатын болса, қазір ірі қараның өзі 70 мыңға дейін жақындады. Осыны енді осы малды өнімін өзіміз шығарып, халыққа тұтынушыларға өзіміз және өндіріп беру мәселесі. Шаруашылық иелігінде қазір 51 мың гектар жер болса, соның 3,5 мыңына биыл алғашқы рет егін салды. Алғашқы жиынтықтарын ауыққаннан қамбаға түскен астық 3 мың тоннадан асады. Егінді ору, тасу, орнын тазалауға қажетті техникалардың барлығы жаңаланыпты. Осылайша бір кездері құлазып бос жатқан Қояндының қойнауында тіршілік қызу қайнап жатыр. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Нұрмағамбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.